бар. Экс-министр Бишімбаев ісінде тергеушілер ауысып жатқан жоқ. Ішкі істер министрінің бірінші орынбасары Марат Қожаев қылмыстық іске қатысты осылай деп пікір білдірді. Осыдан тура бір апта бұрын, яғни 9 қараша күні бұрынғы ұлттық экономика министрі Қуандық Бишімбаев әйелі Салтанат Нүкенованы ұрып өлтірді деген айыппен ұсталған болатын. Ал осы істі тергеу жұмыстарына қатысты ішкі істер министрінің бірінші орынбасары былай деп түсінік берді. Енді бірінші күні оқиға орнына арнайы тергеу группа шығады, ол дежурный группа. Ал ертең күні ол жаңағы алдын ала тергеу мәселелері басқа маманға тапсыруы мүмкін. Бір адам ғана тергемейді, бір топ болып тергеуі мүмкін.